пайғамбарымыз саламның хадистерінде бар. Сондықтан осы мәселе ауыз бірлік. Өткені тарихты қарасаңыз, мұсылмандардың жетіске жеттуі о бірліктің арқасында болған. Ал мұсылмандардың басына қиыншылықтың түрлі пәлелердің келуі ол бірліктің жойылуының арқасында болған. Бірліктің арадан кетуінің арқасында болған. Ауыз біршіліктің кетуінің арқасында. Сондықтан міне тәуелсіздік Аллаға шүкір нимет берді Алла Тағала осы бірлігімізді сақтайық. Алла Тағаланың бізге берген осы жерімізді біз аманат деп білейік. Тәуелсіздік тәуелсіз елімізге қызмет етуіміз керек. Еліміз, мына көк туымыздың жоғарыдан көтерілуі соның тудың өзін мысалы түсінген пікірі бар адамға бір жапырақ мата деп емес. Ол біздің намысымыз, біздің абыройымыз деп түсінсек, мен ойлам әрбір қазақстандық өзінің туған еліне қызметін аямайды деп ойлаймын. Сондықтан тәуелсіздік мейрамы құтты болсын. Алла Тағала дінімізге қуат берсін. Елімізді басқарып отқан елбасымыз аман болсын. Қазақстан халқына Алла Тағала ауыз бірлік, ынтымақ, береке берсін.